Полиция қызметкерлері Қарасора 2024 жедел профилактикалық шарасы барысында Жамбыл ауданында есірткі өсімдігін заңсыз өсіру дерегін анықтады. Қарасора көкнар сорттарын өсірді деген күдікпен 61 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Оның үйіндегі бақшадан жалпы салмағы 1520 түп көкнар өсімдігі 37 каннабис бұтасы анықталды. Барлығы 100 келіден асатын есірткі тәркіленді. Оның ішінде көкнар 54 келі, марихуана 53 келі. Ұсталған адам өз күнәсін толығымен мойындады. Жамбыл аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Қарасора 2024 іс-шарасы аясында есірткіні заңсыз өсіруді, транзиттеуді, алқаптарын және есірткі зертханасын жоюды, ұйымдасқан қылмыстық топтарды анықтауға және жолын кесуге бағытталған іс-шаралар одан әрі жалғасатын болады, деді полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының бастығы Әлім Бажықпаев.